оңай емес екендігі белгілі. Дүниежүзінің 161 мемлекеттің кәсіпкерлерімен бірге бір қазанда қайнап, содан бір жаңағы осы кәсіпкерлікті ұстап отырудың үлкен сын екені белгілі. Және енді айта кететін болсақ, біздің ұтатын жағымыз сол шетелдік мемлекеттердің жаңағы үлкен мықты техникаларын техника сатып алу бізге енді соның мүмкіндігі туып тұр. Неге осындай жағдай енді әрі қарай дабыл не Беларусь семья Россия кедендік неге болдық қой 3 жыл болды биыл.